украина аумағында қазақстандық елуге жоқ жүк көлігі қалып қойған оның 11-і ақтөбе облысында тіркелген 5 компанияға тиесілі бұл туралы облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасының өкілдері хабарлады украинадан шығалмай тұрған жүргізушілердің көбі киев харьков днепро Дніпр, және львов қалылары маңында тұрғанын айтқан олар көліктерін тастап ұшып кете алмайды себебі компаниямен арадағы келісім шартты бұзбау тиіс ақтөбелік 11 бір көліктің тоғызына тауар тиелген сондықтан жүргізушілер мемлекеттен көмек сұрап отыр нахожусь в городе днепро днепро қаласындағы тұрақтамын бұл жерде қазақстандық он көлік тұр не істерімізді білмейміз мемлекеттен көмек сұраймыз